Беларусь Республикасының Гродно шарында Евразиялық үкіметтер аралық кеңесінің жиыны болот. Отырымға өлкенің премьер-министрі Темир Сариев та қатысады. Бұл мақсатта ал бүгін еш сапар менен Беларусияға ұшып кетті. Үкімет малымдағандай отырымдың алқағында ЕЕП ішмердігін мыңдан ары тұрмышқа ашыруға мәселелері талқыланады. Темир Сариев союзға мүше мемлекеттердің үкімет жетекшілері менен екі тарапты жолығушуларды өткереді.